елтаңба және әнұран еліміздің мемлекеттік рәміздері. Бұлар әр қазақстандықтың жүрегін тебірентері рас. Себебі нышандар халқымыздың қаһармандығы мен даналығын, мұқалмас рухын бейнелейді. В начале 1992 года мемлекеттік рәміздер 1992 жылы 4 маусым күні ресми түрде бекітілді. Нышандардың пайда болуына қатысты қызықты деректер жетерлік. 92 жылдың басында арнайы байқау жарияланды. Оған 600-ден астам адам қатысты. Тудың жобасына 1200, елтаңбаға 245, ал әнұранға 750 нұсқа ұсынылды. Талап бойынша рәміздер тек эстетикалық жағынан әдемі болып қана қоймай, тарихи, саяси, экономикалық символизмге сәйкес келуі керек болды. Қазақстанның тұңғыш рәміздері ту мен елтаңба. Олар 92 жылдың 4 маусымында қабылданды. Байрағымыз әрдайым оң жаққа қарап желбіреп тұруы қажет. Қақ ортасында бейнеленген күн 32 сәуле шашады. Елдің таңбасы бертін келе бірнеше рет өзгеріске ұшырады. Шаңырақ мұндағы ең маңызды элемент. Ол Қазақстан барлық ұлт үшін ортақ үй дегенді білдіреді. Ал әнұранның мәтіні 90 айының 11 күні бекітілді. Жаңа нұсқасы 2006 жылдың 6 қаңтарында қабылданды. Қазіргі уақытта мемлекеттік рәміздерді құрметтеу жайында мәдениетті ерекше тәрбиелеу керек. Оның негізі біздің заңнама, оның негізі біздің егемендіктің платформасы деп айтуға болады. Ең басты 2007 жылы мемлекеттік рәміздер туралы конституциялық заң қабылданды. Және біздің мемлекетіміздің конституциясында осылай норма жазылған екен. Әр кім, немесе әр қазақстандық азамат, қазақстандық борышын орындау үшін әнұран, елтаңба, мемлекеттің туын құрметтеу міндетті. Біздің балалар балабақшаға барады, мектептерге барады, әртүрлі сайыстарға қатысады, облыста, республикада, шекараларға барғанда ерекше мемлекеттік әнұранды тыңдап, қолың жүрегіне қойғанда расында да өзінің осы сүйікті Қазақстан жеріне кіндігімен байланысты екенін сезеді. Мемлекеттік рәміздер мемлекеттің мызғымас бір бөлігі. Биыл қастерлі нышандарымызға 31 жыл толып отыр. Аслури Абдулла, Қазбек Арықбаев, МТРК.